елдің тұрақты дамуындағы әйелдердің рөлі абай облысында осындай атаумен облыстық әйелдер форум өтті бес қарағай ауданында ұйымдастырылған шарада бүгінгі қазақ қыз келіншектерінің жалпы әйелдердің мәртебесі мен қоғамдағы рөлі сараланды толығырақ келесі сюжет әйелдер форумына облыстың екі қаласы мен сегіз ауданынан жүзге жуық қатысушы келді барлығы өз саласының үздіктері ел мәдениеті мен тарихын қадірлеп мемлекеттік саясаттың жүзеге асуына үлес қосып жүрген жандар бүгін олар марапат төрінен көрініп облыс әкімінің алғыс хаты табысталды роль ә женщин әйелдің рөлі қоғамда өте маңызды өйткені ол тек қана отбасының сақтаушысы немесе ана апа ғана емес ол қоғамның белсенді мүшесі барлық салада белсенді бизнесте де мемлекеттік қызметте де экономика әлеуметтік салада да әйелдер қауымы бар форумда қазіргі қазақ әйелінің қоғамдағы мәртебесі отбасылық құндылықтар бала тәрбиесі төңірегіндегі мәселелер талқыланды тұрмыстағы зорлық зомбылық тақырыбы да қозғалды сондай ақ әйелдерді қолдау жұмыспен қамту және ана мен бала денсаулығы да назардан тыс қалмады мемлекет қызметте көп жылдар еңбек етіп 18 жыл ембек етіп 10 жыл ауылдық округ болып қызмет атқарып келем жыл тұрғыда өзімнің тәжірибеммен бөлісіп осы форумға қатысудамын енді бүгінгі форумның ұйымдастырылу мен ойлаймын өте керекті және маңызды келешекте бұл әйел азаматшалардың белсенділігін арттырады деп бұндай форумдар керек деп санаймын форум барысында елдердің көшбасшылығын арттыруға бағытталған томирис бағдарламасы бойынша тренинг пен диалог алаңдар ұйымдастырылып қатысушыларға арнайы сертификат табысталды динара ерболқызы жібек жолы абай облысы